Баршаға арналған спорт жобасы белсенді жүзеге асуда. Биыл Семейде бұл шара екінші рет өтіп отыр. Жаз бойы ашық алаңдарда кәсіби жаттықтырушылар әр түрлі спорт түрлерінен шеберлік сабақтарын өткізеді. Биыл баршаға арналған спорт жобасы 1 мамырдан бастау алды. Тұрғындарға йога, кроссфит, зумба, жүгіру және скандинавиялық серуендеу сияқты спорт түрлерінен жаттығу жасалды. Биыл жобаға шахмат, дойбы және асық ату сияқты спорт түрлері қосылды. Данный проект «Спорт для всех» был реализован. Бұл жоба өткен жылы бастау алды. Биыл жалғасын тауып жатыр. Өткен жылы баршаға арналған спорт жобасы 5 бағыт бойынша өтті. Биыл бізде 10 бағыт бар. Барлығына тұрғындар тегін қатысады. Жобаның мақсаты – салауатты өмір салтын насихаттау. Баршаға арналған спорт жобасында скандинавиялық серуендеу сабағы өтеді. Өйткені қазір аға буын өкілдері осы спорт түрінен белсенді. Тегін сабақтарды Фора клубы өткізеді. Ол 2021 жылдың 8 сәуірінде құрылған. Мұндағы мақсат жас айырмашылығына қарамастан тұрғындарға салауатты өмір салтын насихаттау. А в нашем клубе занимается 37 человек. Біздің клубта 37 адам спортпен айналысады. Барлығы зейнет жасында. Жұмыс істегенімізге 3 жыл өтті. Осы уақыт аралығында осы спорт түрімен айналысқандардың денсаулығы жақсарды. Бұрын кейбірін созылмалы жүрек қан тамырлары ауруы мазаласа, қазір тіпті симптомдары байқалмайды. Қала тұрғындары орталық саябақта ашық ауада шахмат пен дойбыны ойнай алады. Дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Бауыржан Дүйсенбаевтың айтуынша, дәл осы спорт түрі қала тұрғындарының қызығушылығын тудырады. Жақсы ойын көрсету үшін жасты кішіден қарияға дейін өзара бақ сынауға дайын. Данный проект это как бы при поддержке акимат. Бұл жоба жергілікті әкімдіктің, біздің спорт бөлімінің қолдауымен жүзеге асырылуда. Барлығы тегін. Өткен жылы бізде топтық жарыстар болды. Зумба, кроссфит, йога және скандинавиялық серуендеу. Биыл тағы 6 спорт түрін қостық. Олар жағажай волейболы, атпен серуендеу, дойбы, шахмат, спорт түрлері. Кәсіби жаттықтырушылар арнайы жаттығуларды жасауға шақырады. Шынығатын орындар ара-тұра ауысып отырады. Сонымен қатар спорттық іс-шаралар тек орталықта ғана емес, қаланың шеткі аумақтарында да өтеді. Рустем Қайратұлы, Бақтыгүл Қазез, Ертіс Көшерхан, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.